14 жасқа толған балаларға арналған. Мемлекетімізді дамыған 30 елдің қатарына қосу үшін саясатта сабақтастық, қоғамда әділеттілік, экономикада өрлеу керек. Бұл еліміз президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың үш негізгі ұстанымы. Суармалы жерлерді пайдаланудың тиімділігін арттыру, елімізде азық-түліктің тұрақты түрде молшылығын жасаудың жолы. Олай деуге себеп, 6 гектар тәлімі егістен алынатын өнімді 1 гектар суармалы егістен алуға болады. Ал бүгінде еліміз бойынша бар болғаны 1,5 миллион гектар ғана суармалы жер бар. Одан алынған өнім жалпы өнімнің 25% ғана құрайды. Осы орайда еліміз президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында ауыл шаруашылығы біздің негізгі ресурсымыз болғанмен, оның әлеуеті толық пайдаланылмай отырғандығын айтып, алдағы 10 жылда суармалы жер көлемін екі есеге ұлғайтуды тапсырды. Біз суармалы жер көлемін кезең-кезеңмен 2030 жылға қарай 3 миллион гектарға дейін ұлғайтуымыз керек. Бұл ауыл шаруашылығы өнімінің көлемін 4,5 есе арттыруға мүмкіндік береді. Мамандардың айтуынша, суармалы жердің 1 гектары тиімді пайдаланылса, бір отбасын асырайды. Сонда ұлғайтылатын 1 миллион 400 мың гектар жер 1 миллион 400 мың отбасының өмір сүруін қамтамасыз етеді деген сөз. 1 миллион 400 мың отбасы дегеніміз 5 миллион адамды құрайды. Ал 3 миллион болса, онда ең азы 10 миллион адамға күн көріс болады. Ал Сыр өңіріндегі суармалы жер көлемі 2022 жылға дейін екі есеге жуғартып 300 мың гектарға жетуі тиіс. Нақты кезеңде алға қойылған меже осындай. Бұл бойынша жалпы құны 164,2 миллиард теңгені құрайтын 3 жоба жүзеге асырылу үстінде, дейді Қазсушар Республикалық мемлекеттік кәсіпорынның өндірістік учаске басшысы Жорабек Нұрымбетов. Тәуелсіздік алған жылдары экономикамыз сәл төмендеп қалуына байланысты кейбір жерлерінен біз өкінішке орай айырылып қалдық. Соны қалпына келтіруге байланысты 2 жылдың көлемінде бізде 187 мың гектар жерді қайтан суландырған жерді қайтан қалпына келтіру жобасы қолға алынды. Оған дүниежүзілік түрлі банкілер арқылы 164 миллиард қаржы бөлініп жоспарлануда. Енді соның бүгінгі таңға соның 15 бүтін 10 мың гектар жері іске асырылып, қазір мынау Жалағаш ауданында мына инженерлік жүйені қайтадан қалпына келтіру жұмысы басталып кетті. Енді екінші 29 мың гектар жерді қайтадан қалпына келтіру мәселесі бойынша ол жұмыста ендігі жыл басталады деп күтілуде. Одан басқа гидротехника құрылыстарының нысандарының құжаттарын дайындау, оны бағалау жұмыстарына қазір облыстық бюджеттен 1 миллиард 100 миллион қаржы бөлініп, ол жұмыстар қазір жалғасын табуда. Осы жалпы осы жұмыстар іске асқан кезде біздің облысымыздың мына ауыл шаруашылығы 4,5 есе өседі, мына суды экономдау 30%-ке азаяды. Сыр өңірінің шөлейтті және шөлді аймақта орналасуына байланысты егіншілік саласының барлығы суармалы жүйеге бейімделген. Сондықтан суармалы жерді тиімді пайдалану облыстағы ең маңызды мәселелердің бірі болып саналады. Себебі өңіріміздің егіншілік саласының негізгі дақылы 90-110 күн бойы суда өсетін күріш дақылы. Ғалымдардың болжамдарына қарағанда, қазір еліміздің су қоры азайып келеді. Жер асты және жер үсті су ресурстарына жүргізген зерттеу нәтижелері суды үнемдейтін жүйеге көшпесек, елімізде 2030 жылдан соң су тапшылығы туындауы мүмкін екендігін көрсетеді. Сондықтан егін шаруашылығында суды көп қажет ететін, тиімділігі төмен дақылдардың көлемін азайтып, тиімді азықтық өнімдермен алмастыру қажеттігі туындап отырған белгілі. Алайда топырағы тұзды Сыр елінде егілетін күріштің көлемін еш төмендетуге болмайды, дейді мамандар. Біздің мына күріштік алқаптарды 70-80 мың гектардан төмендетпеуіміз керек. Неге? Өйткені мына 70-80 мың гектардан күрішті төмендететін жағдайда біздің қымбатқа салынған инженерлік жүйедегі жерлерден айырыламыз. Неге? Өйткені осылар тұзданады. Тұзданған жерлерде біз өздеріңізге белгілі қандай бір дақылдарды егіп, одан өнім алу мүмкін емес. Аз шығын жұмсайтын жағдайларын барынша қаратып,
біз соның пайдала соның су каналдарындағы орналасқан алқаптағы егісті есептеуіміз керек. Бірінші дақыл егілгеннен кейін екінші дақыл суарылу керек, екінші дақылдан кейін үшінші дақыл суарылу керек. Кезең-кезеңімен суарылатын дақылдарды орналасқан жағдайларда біз судың кезең-кезеңімен пайдаланамыз біріншіден. Екіншіден судың жаңағы булануына, басқасына, сіңуіне біз үлкен қарама-қарсы тірліктер жасаймыз. Суды қалай үнемдеуге болады деген мәселе туындайды. Мұны әлемдік өндірісте тамшылатып суару, тағы да жаңбырлатып суару, топырақ асты суын беру сияқты. Және де біз соң кездері күріш егістігінде жалпы бір картаға күрішті ғана екпей, соның арасына басқа да дақылдарды егу арқылы, былайынша айтқанда мозаичный размещение сельскохозяйственных культур дейді, сол арқылы тағы да қосымша өнім алуға болатындығын біз дәлелдедік. Сонымен бірге ерте көктемдегі ылғалдарды пайдалану мүмкіншіліктері туындайды. Міне осылардың барлығы осы суды тиімді пайдаланып, суармалы егістіктің көлемін арттыруға толық мүмкіншіліктер береді. Облыста нақты кезеңде суармалы егістік көлемін 300 мың гектарға жеткізу бағытында нақты іс-шаралар жоспар қабылданды. Қазір күні аудандар мен Қызылорда қаласында суармалы жер көлемін нақтылау және игерілмей жатқан бөлігін айналымға қосу шаралары атқарылуда. Суармалы жерлерді көбейту мақсатында қазір 95,7 мың гектар жер анықталды. Бұл жерлерді қайтадан қалпына келтіру үшін Сырдария ауданының бір елді мекеніндегі үлкен Жүсіпбек деген каналдарын ішін тазалау, гидротехникалық жүйені қайта қалпына келтіріп, сол жердің, сол каналдың бойындағы 300 гектар жерді қайтадан қалпына келтіру жұмысы басталып кетті. Енді бұл жұмыстар сонда біз Қызылорда біздің сыр елі бойынша 238 мың суармалы жер болатын болса, қазір 95 мың гектар жер қосылады, сонда біз 300 мың гектар жерді қайтадан қалпына келтіру көзделіп отыр. Суармалы жерлер кепілді мол өнім беретін, қайтарымы жоғары. Ауыл шаруашылығының алтын қоры ғана емес, ол сол өңірлерде тұратын халықтың өмірі, тіршілігі, әлеуметтік жағдайы. Бұл ретте сыр өңірінің басты дақылының көлемін қазіргі деңгейде сақтай отырып, ауыспалы егістіктің әлеуетін көтеру маңызды. Біз осы не дақылдан біз терең жақсы шегіне жеткізіп, өсіре аламыз, өңдей аламыз, және де біздің жерге бейімделген. Мысалға тұзды топырақтарда осы күріш арқылы шайып отырмасақ, қандай да бір дақылдың өсу мүмкіншіліктері нашарлай бастайды. Себебі тұзды өздеріңіз білесіздер, өсімдіктерге өте стрессті кері әсерін тигізеді. Ал осы күріш дақылы өте бір қасиетті дақыл, сол тұзды топырақтарда су қабатымен шайу арқылы ол кейінгі бір 2-3 жылға басқа жаңа әртараптандыру дақылдарын өсіруге де мүмкіншіліктер туындатады. Суармалы жердің көлемін ұлғайтудың ең басты мақсаты су келетін каналдарымыздың ұзындығын есептеуіміз керек. Қанша километр? Сол жерде жаңағы орналасатын егіс алқаптарының көлемін есептеуіміз керек. Мысалы, 50 километр канал тартып, оның қасында 10 гектар ғана жер болатын болса, олардың пайдалану коэффициенттері бізге өте тиімсіз болып келеді. Неге? Мінекей, сол себептен су кетіп бара жатырған кезде жолда буланады, сіңеді. Сосын осылардың жаңа сулардың біз тиімсіз пайдалану мүмкіндіктеріне қайттан біз ұшыраймыз. Мінекей, сол себептен де қазір суармалы жерлерді ашуда әбден жаңағы гидрогеологиялық басқа зерттеулердің бәрі, мына жаңағы су шаруашылығының мамандарын және осы ғылыми зерттеу институттарының мамандарының бәрінің келісімімен араласып барып жасағанда сол кездерде біз суармалы жердің тиімділігін көретін боламыз. Суармалы жерлердің жағдайы жөнделсе, елімізде азық-түлік молшылығы болады. Агроөнеркәсіп кешенінің экспорттық әлеуеті артады, импорт азаяды. Республика халқының жағдайы жақсарады деген сөз. Нақты кезеңде Сырдария өзенінің Шиелі және Қараөзек тұсынан екі су реттегіш қоймасын салу мәселесі де өзекті күйде тұр. Осылайша көктемде асып-тасып жататын артық суды жаз айларында егінге тиімді пайдалану көзделіп отыр. Бұл шаралар президент жолдауында айтылған еліміздегі суармалы жер көлемін 2030 жылға дейін кезең-кезеңімен 3 миллион гектарға жеткізу жолындағы ауқымды жұмыстардың бір парасы болмақ.